Сәлем. Қазір біз Әдеке мен Ерсіннің «Жаным сол» әнін гитарада ойнап үйренеміз. Ол үшін бізге үш аккорд керек. Ол С, одан кейін D, одан соң E, M. Бұл әннің қағысы, яғни бой былай болады: төмен, жоғары жабамыз, төмен, жоғары жабамыз. Та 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 та. О, жаным сол, менің ғана жаным, бағым бол. Так, С аккордына біреу жібереміз. О, жаным сол. Д аккордына біреу, одан кейін Е, М-ге екеу. Мен ғана жаным, бағым бол. Сағынғанда сені сарғайып, шырқап салар менің әнім бол. Бөлек әлем, бөлек ғалам. Та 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 ра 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 ра. Мінекей, осылай. Егер бүгінгі бейне сабақ ұнаса, лайк бас, комментарий қалдыр. Келесі кездескенше сау болыңдар.